Білім және ғылым министрлігінің соңғы шешіміне орай біліктілікті артыру курстарынан өту жиілігін кемінде 3 жылда 1 рет артыру қажеттілігі. Ең алдымен педагогтерді үздіксіз дамыту тұжырымдамасының принциптеріне, жетекші білім беру елдерінің сенімді нәтижелеріне, педагогика саласындағы ғылыми теорияларға, халықаралық мониторинг зерттеулерге негізделген. Біздің жамбылдық ұстаздардың да біліктіліктерін артыру мақсатында табанды жұмыстар атқарылуда. Облысымызда 446 оқу ошағы бар десек, онда 26-мыңнан аса мұғалім қызмет етеді. Педагог мәртебесі туралы заң аясында облысымыздағы педагогтердің кәсіби біліктілігін арттыру, әлеуметтік жағдайын көтеру мақсатында атқарылып жатқан жұмыстар туралы облыстық білім басқармасының басшысының орынбасары айтып берді. Осы мектептерде жұмыс жасайтын педагогтардың жалпы мәртебесін көтеру мақсатында Қазақстан Республикасының белгіленген заңдарына сәйкес тиісті жұмыстар жүргізілуде. Өздеріңізге белгілі, Қазақстан Республикасындағы педагог мәртебесі туралы заң бар. Міне осы заңда педагогтардың құқықтары мен міндеттері айқындалған. Кәсіби біліктілікті арттыру курстарынан өтуге, сонымен қатар 5 жылда бір рет біліктілікті өздерінің жаңағы біліктіліктерін дәлелдеп, тиісті біліктілік санаттарын алуға олардың құқылары бар. Жалпы осы тиісті біліктілік санаттарын алған педагогтарға сол заңнамада көзделген шеңберде қосымша жалақылар төленеді. Мұғалім мамандығына қай заманда да сұраныс бар. Оның жұмысын қоғамдық тұрғыдан бағалау үшін көп жұмыстар жасалып жатыр. Қай заманда да қоғам ұстаз мәртебесіне селқос қарамаған, өйткені ұстаз ұлдыған емес, тұтастай ұлтты тәрбиелеуші. Айылым Шасила Қалинеспа, Ерболат Жақаш, 77 News.